Мен, Касенова Еркеназ, Александр Сергеевич Пушкиннің 225 жылдығына арналған поэтикалық дуэльге қатысамын. Ескерткіш. Ескерткіш тұрғыздым мен асқақ шынар, шөп баспас ел соқпағын бастап шығар. Тәкаппар Александр күмбезінен, ол күмбез әлде қайда асқақ тұрар. Өлмеймін, мәңгі тірі жаным менің, іріп те шірімейді тәнім менің. Бір ақын жасар болса ай астында, атымды атарсыңдар бәрің менің. Дабысым Ресейді кетер шарлап, есімім барлық тілге жетер жалпақ. Өркеуде славянның ұрпағы да, тұңғыс та, фин, қалмақ та етер ардақ. Ішінде сенімдерін ақтағаным, халықтың есінде ұзақ сақталармын. Мадақтап тар заманда еркіндікті, жақтадым жандарды мен таптағанмын. О муза, тәңірім боп қарасқаным, тауқымет тәжбенен де санаспағын, өсекпен мадаққа да алаңдама, және де ақмақпен таласпағын. Өз атымнан әріптесім Айымгүл Калиевнаға поэтикалық дуэльді жолдаймын.